Hi everyone, how are you? Мен сіздерге, яғни подписчиктеріме бір қуанышты жаңалығым бар. Тек подписчиктерім үшін келесі видеоны түсіретін боламын. Сондықтан әлі тіркелмеген болсаңыз, каналыма тіркеліп кетіңіз. Ал бүгін сіздермен түстерді үйренетін боламыз. Ағылшын тілінде түстерді colors дейміз. Ал кеттік, бастайық. Қызыл — red, көк — blue, жасыл — green, сұр — grey, қоңыр — brown, қара — black, ақ — white, күлгін — purple, pink — қызғылт, яғни розовый, orange — оранжевый, тоқ сары. Видео ұнаса, лайк басыңыз. Келесі сабақта, және айтқанымдай, тек подписчиктерге арнап видео түсіретін боламын. Онда бір ағылшынды тез үйренудің құпия әдісімен бөлісетін боламын. Сондықтан каналға тіркелмесеңіз, тіркеліп кетіңіз міндетті түрде. Сонда тек подписчиктер ғана көре алатын болады ол видеоны, ол закрытый болады. Ағылшынды бірге үйренейік. Goodbye.